Құмының құны құймалтынан ғымбат қазақ елі. Ассалауым ағалейкум. Сағат 14:25 ұлттық арнаның тікелей эфирінде шаңырақ. Оның тізгіншілері мен Нартай Аралбайлы және менің әртесім Мейрамгүл Мәдәлі. Арма ардақты ағайын. Мамандардың айтуынша, соңғы 8 жылда екпеден бас тартқандар қатары 10 есе артыпты. 2010 жылы екпеден тек 300 адам ғана бас тартқан болса, былтырғы жылы бұл көрсеткіш тіпті 13 мыңға жоқтаған көрінеді. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметтеріне сенсек, жыл сайын Қазақстанда 5 миллион адамға екпе салынады екен. Оның 1,13 миллионы 14 жасқа дейінгі балалар, бөбектер. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы жыл сайын әлемде екпе арқылы қорғануға болатын аурулардан 5 жасқа дейінгі 1,5 миллионға жуық бала көз жұмады деген деректі айтып отыр. Дегенмен біздің бүгінгі қонағымыз Анар Хамитова да екпені балаларына мүлдем ектірмеймін дейді. Оның себебін өзіне сұрап көрейік. Қош келдіңіз, Анар, студиямызға төрлетіңіз. Қош келдіңіз, Анар, келе қойыңыз. Көрлетіңіз, Анар ханым студиямызға. Қош келдіңіз. Енді... Сәлематсыз. Сәлематсыз. Келгеніңіз келген, рахмет сіздің. Енді жаңа қуанышты хабар естіп жатырмыз. Сіз жақында тағы бөбекті болдыңыз, е? Ол ма қыз ба? Ол. Есімі кім? Есімі Темірлан. Ау? Темірлан. Темірлан. Бауберік болсын. Үлкен азамат болсын. Енді Анар ханым, бүгінгі жалпы біздің тақырыбымыз екпе тақырыбына тұздық болған негізі сіздің басыңыздан өткен жағдайды. Бізге асықпай байыппен барлығын айтып берсеңіз өтінішімдеке арнайы біз мамандарымыз келіп отыр, педиатр келіп отыр, денсаулық сақтау министрлігінің өкілі келіп отыр. Құлағымыз сізде. Мен мектепте оқып жүрген де өзім андай активный, өлең айтып, билеп, спортқа, әрнесе қатысып жүрген бала едім. Сол мектеп оқып жүргенде бізді шақырып алды 3-4 баланы, сол медпунктқа барып прививка салды. Сол бір айдан кейін мен уже әлсірей бастадым. Менің ауруым өзі мистения, бұлшықет ауруы. Неше жасыңызда болды? 13 жасымда да. 13 жасыңызда. А қандай екпе салып еді? Ат кори деп айтты маған. Қызылшаға қарсы, иә? Жақсы. Сол бір айдан кейін мен өзім көзім бітіп түсіп, бұлшықеттер істемей, шаршап, постоянно шаршап жүремін. Үйде өзім пол жуып, андай мектепте де пол жуып, дежурстволарда орнымнан тұра алмай қалам, аяқтарым істемей қалады. Уже физкультура сағанда жүгіре алмай, тез шаршап қала берем. Сосын мен дәрігерлерге қаралдым. Олар анемия, қаның аз деп анда-мында жібереді. Мен өзім ауылда тұрдым. Сосын қалаға барып қаралдым. Онда да тоже анемия деп. Сосын кеудемде пневмония деп. Содан кейін 4 жыл бойы диагноз қоя алмады. Мен уже 4 жылдың ішінде тілім тартылып, уже сөйлей алмай, андай зондпен тамақ ішіп, бүкіл денем істемей қалды. Сосын 4 жылдан кейін диагноз қойды ма? Сізге қандай диагноз қойды? Өзімнің диагнозымды қойған жоқ, мышечная дистрофия деп қойды басында. Иә. Одан кейін Астанаға квотаны 2 жыл күттім. Сол квотаны алғаннан кейін Астанаға келген врачтар мистения деп өзімнің диагнозымды. Қандайсың диагноз? Мистения. Аха. Қойып, не операция жасап, жаңа өкпемде нем бар екен. Опухоль, тимоктомия деп, тимома. Соны алып тастағаннан кейін қайтадан сөйлеп, қайтадан кішкене бетін бері қарады. Ол қай өңірдің дәрігерлері сізге екпе салған? Сол Қостанай. Қостанай. Облысы? Қостанай облысы, Озерный. Ауылы, иә? Енді жақсы, сіз жаңа айттыңыз ғой енді басында. 4 балаға салды дедіңіз ба? Иә, 3-4 балаға салды. 3-4 балаға. Олардың жағдай қалай болды? Олардікі жақсы. Оларда бұндай ешқандай сырқат пайда болған жоқ. Жақсы, Астанаға келдіңіз, қаралдыңыз. Жаңа өкпеңіздегі артық дүниені алып тастады, шүкір. Одан кейін жаңа арбаға таңуыңызға не себеп болды? Сол мен вообще жүре алмай нетіп қалдым, бұлшықеттерім істемей қалды сол. Дұрыс ем қабылдамаған Қостанайдағы врачтар мені мистенияны қарсы дәрілерді салып тастап, мен плегия в конечность сияқты дейді ғой, дұрыс істемейді. Анар, бір сұрақ қояйыншы, жаңа сіз айттыңыз ғой, сізге екпе салды дедіңіз, иә, 13 жасыңызда. Сіз сол екпе салардың алдында жаңағы дәрігерлер сізді тексеріп қарады ма жалпы? Оған дейін қандай да бір аурумен ауырған бедіңіз? Жоқ, мен ауырған жоқпын ондай. Жаңа ыстығыңыз көтеріліп, бір болады ғой, тымаумен тіпті ауырған. 3-4 айдан кейін, сол ноябрь кезінде салды бізге. Февраль кезінде мен көрмен ауырдым. Сол көрден кейін деп маған жаңа осы ауруды. Сізді енді қараңыз, сізді қызылшаға қарсы екпе жасады. Одан кейін барып сіз қызылшамен ауырып тұрсыз ғой. Енді жалпы бұл қызылша деген дүние енді ауырғандаған егілмейді, алдын алу үшін егілген ғой.
енді біздің неге студиямызға қазір Жұмабек Бекенов мырза келіп отыр, денсаулық сақтау министрлігі жұқпалы аурулардың алдын алу департаментінің директоры. Қош келдіңіз аға. Енді жағдай естіп отырсыз. Анаңыз мындай жағдай қалай түсіндіре аласыз? Мындай жағдай болуы мүмкін бе? Алдын алу үшін вакцинация алады, артынша сол аурумен науқас сырқаттанады. Енді мінекей салдарын өзіңіз көріп отырсыз. Енді бұл бір адамның бір себеппенен бәрін түсіндіру қиын, бірақ мына енді мына жұқпалы ауру деген сөз адамның сау денесіне мынау сол біздіге сақтану керек жұқпалы аурудың өлі қозғалыстары, немесе әлсіреген қозғалыстары, немесе синтетикалық белок есебінде жіберіледі, чтобы организм ана ауру шыққан уақытта оған дайын болу үшін, оған қарсы антитела дейді жаңағы, оған қарсы адам күресу үшін адамды дайындайды. Сол уақытта ол, конечно, адамда организм болады, жеңіл түрімен өтеді адам. Жеңіл түрмен өтеді. Ол бірақ ауыр емес. Екпе салынды, одан кейін жаңағы ауырдым деп тұр ғой қызылшамен. Бұл қалыпты жағдай ғой, демек. Ол жоқ, ондай тек қана реакция күйінде болады, ауыру мүмкін емес. Реакция қана күйінде болды ма, әлде қалай болды? Қызылшаға жоқ, ол 6 жасында жасалады, мен 14 жасындағы шамалы түсінбей тұрмын. Менің педиатр дәрігер бар, осы айналысады мектеп жасындағы. Ол енді кейде болады, медотвод дейміз біздер, иә? Баланың денсаулығына байланысты. Ол кезде карантин болып жатқан дейді мектепте. Жоқ, енді 7 жастағы менен ол 7 жаста жасалады мектепке барса, 6 жаста жасалады көр. Енді онда бір нәрсені сұрайыншы сізден, Жұмабек мырза. 6 жаста жасалу керек дедіңіз. Иә. Бұл кісіге енді 14 жаста жасалды. Жасалмай тұр. Иә, жасалмай, 14 жаста жасалып тұр. Демек тәртіпті бұзып тұр ғой әлгі дәрігерлер. Бекітілген тәртіпті. Жоқ, оның өзінің заңдылықтары болады. Мен енді оның жағы, біздерде аурудың тарихы деген бар, история болезни, иә? Соны мен оны көзіммен көрмей тұрып қазір айта алмаймын, өйткені не себеп болғанын. Түсіндіңіз бе? Календар бұл баланың жасы енді бізден 20-30 жас кіші ғой. Совет одағының Құдайға шүкір жақсы дәуірлеп тұрған уақытында медицина алда болды. Дүние жүзіндегі ең алдыңғы қатарлы медицинаның кезінде ол кісілер уақытылы екпесін алып тұрды. Ол кездерде бір өте бір әсерлі зат болмаса ауырып, жаңағы бір наследственный аурулар болады ғой, ата анадан берілген сондай аурулар болды. Сондай аурулар болмаса оның қорға қарсы болатындай, 14 жасқа дейін қалдыратындай себеп жоқ. Енді мен сұрағым келіп тұр Анардан, мысалы, иә, Анар, сіз айттыңыз, сол екпе салдырғанға дейін мен ешқандай аурумен ауырған жоқпын. Иә. Үйде өзіміз 5 баламыз, сол 5 ешқандай ауыра беретін, менен ауырмайтын. Мен сұрағым келіп тұрғаны, неге сіз осы ауруға шалдығуымның негізгі себебі екпе деп шештіңіз? Сол екпе салғаннан кейін мен өзімді, мен есім бар ғой. Бірден ба, әлде жаңа бір айдың көлемінде дедіңіз? Сол бір айдың ішінде мен өзімді әлсірей сезе бастадым. Енді мынандай болуы мүмкін ба? Мысалы, Анардың бойында жаңа өзі айтып өткен ауру болуы мүмкін, бірақ жаңағы екпе салған кезде ол екпе керісінше ол ауруды қоздырып осындай дәрежеге жеткізуі мүмкін бе? Бұл қаншалықты мүмкін? Екпе жаңағы КПК-сы кор деген ол. Бұл салынады 5 жастан бастап. Қазір бустрикс атылады. Бустрикс атылады оның бәрі. Так. А одан кейін бірінші класқа барғанда бала БЦЖ ревакцинация алады. Манту мен БЦЖ алады. Если манту аттестатын болатын болса, в том случае БЦЖ жасалады балаларға. Если манту ісіп кететін жағдай болатын болса, онда арман қарай физиатрға тексерілуге барады, жібереді оны педиатрлар, телімдік педиатрлар. Енді одан кейін 16 жаста ғана жасалады. Көрге қарсы АДСМ дейді, ол 16 жаста, содан кейін әр 10 жылда бір жасала береді, арман қарай. А бұл баланың айтып тұрғаны келмейді. Ешқандай келмейді. Әріптестеріңіздің жіберген қателігі болуы мүмкін бе? Жоқ, ешқандай не жоқ болады, кестесі мінекей. Кестеден ешкім асып ешқайда бармайды. Енді бұл кісі айтып тұрғаны, наверное, манту. Оны үш жасын, 12 жасын манту. Жоқ, ол жер емес. Мен жер жасалады. Мен жерді проба. Прививка емес, проба ол. Бұл айтып тұр, мантудан, прививкадан кейін, үш айдан кейін деген болмайды. Реакция болса, любой прививкада өзінің бірінші үш күнде қарайтын несі бар, тексерілетіні бар, өзінің нелері бар. Оны үш күн, екі ай, үш айдан кейін реакция болмайды ешқандай. Бір айдың көлемінде әлсірей бастадым деп айтып тұр. Қосымша өзінде ісік болды өкпесінде айтып тұр. Ешқандай белгілер болмады дейді ғой. Бұл бала еще қыс уақытында, ол қыс уақытында болған нәрсе. Тымау, грипп, көбіне гриптің А түрі нервті системаға көп зақым келдіреді.
Бұл бала нерв системасына зақым келіп, сол ауыр воспаление беріп берген. Жоқ, енді қараңызшы, дәрігерлер не қараған, сонда жақсы ал. Не қараған, қараған тексерген уақытында 3 жыл, 2 ай, 3 ай бұрын бұл бала сау болған. Дәрігерлер қырварға келген білеміз бе? Сау болған. Тұратырмыз. Ол бала сау болған. Сау түрінде балаға жасады. Атаңыздан рұқсат алынды ма сол кезде? Білді ма атаңыз? Ол кезде алмайды ғой. Алмайды ма ол кезде? Мен жалпынада статистика бар екен. Жоқ, ешқандай прививка жоқ. Бұл баланың жасындағы прививка ешқандай жоқ. Только бұл кісі ауырды, тұмаумен ауырды. Мен жалғыз алған жоқпын. Өз денсаулығы нашарлық болғандықтан жаңа қосымша жаңағы иммунитет общий слабый болып. Бұл кісі айтатын, мен жалғыз алған жоқпын. Қасымда тағы да үш ешкімде болған жоқ. Иә, үш бала болды деп тұр ғой, иә. Бұл кісілерде енді мысалы белгілі бір жағдайлар болады ғой. Мысалы қызылшаның қылша ауруы кең таралып кеткен жағдайда салынады. Мүмкін сондай жағдайда салынған шығар. Мұндай ауырлар тоже тұқым қуалайтын ауырлар кездеседі. Ген тұқымда кездеседі. Ол бір поколениеде келмей, жетінші поколениеге может беруі мүмкін. Мұндай ауырлар кездеседі. Бұл ешқандай прививка жатпайтын нәрсе. Ол өзінің ДНК-ның тексерілетін нәрсе. Келдері салып тастады ма екен? Тамағын қарайды, өкпесін тыңдайды. Өкпесін тамағыңызды қарады ма? Жоқ. Сізге қызылшадан екпе деп кім айтты ол жерде? Бізге солай айтты. Біз как раз сол кезде қызылша болып, бәріміз бір кабинетте ғана оқитынбыз. Енді мына қараңызшы, жалпы мен сіздердің еңбектеріңіз жоққа шығарайық, айыптайық деп отырғаным жоқ. Жаңағы тұратырмыз деп байбалам салудың қажеті жоқ. Десе де қазір 6.6% дейді бала туу кезінде дейді, балалардың мүгедек болып қалуы. 3% екпені дұрыс салмағаннан дейді. Бұл сарапшылардың айтқан ресми деректер бойынша елімізде вакцинадан бас тартқандар саны қазір 14980 екен. Бұл да болса осы екпеден келетін зиян бар деген қаңқу сөз, оның арасында екпеден зардап шектім деген азаматтар мен азаматшалар бар. Бұл екпеге деген сенімге селкеу түсіргісінде қазір. Енді мінекей сіз екі балаңыз бар қазір, иә? Мен біздің білуімізше сіз екі балаңызға да қазір бұдан кейін екпе мүлдем салдырмайсыз. Иә, мен қызыма салдыққан жоқпын. Неге салдырмайсыз енді? Жаңағы өзіңіздің басыңыздан өткен оқиғадан кейін қорқасыз, иә? Қорқамын. Бірақ сіз перзентханада босандыңыз ғой. Иә, перзентханада босандым. Ол жерде ешкімнен сұрамай сала беруші еді ғой дәрігерлер. Жоқ, қазір рұқсат сұрайды, мен сразу отказ бердім. Неге отказ бердіңіз? Не деп түсіндірдіңіз ол кісілерге? Мен айттым, өзім осы мүгедек болып қалдым сол неден кейін. Жасы қаншада үлкеніңіздің? 2 жас, 3 ай ғой. Еш нәрсемен ауырған жоқ па бүгінге дейін? Құдайға шүкір, қазір вообще ешқандай ауырып көрген жоқпын. Мен былтырғы жылы, енді бұл Анар бір ғана мысал болып отыр ғой, былтырғы жылы осындай тағы бір кісімен жолықтым. Ол кісінің баласы екпеден кейін аутизм деген аурумен ауырып қалыпты да. Және біздің елімізде көп деген аналар осы екпеден кейін аутизммен балалар ауырған аналардың көбісі осы екпені кінәлайды. Жақында тағы бір сұхбатты оқыдым Айқын газетінен. Есімін тіпті атап бере аламын. Разия Ахметова деген кісі. Сол кісі жазады мысалы. Екпеден кейін Аслан мүлдем сөйлемей қалды. Басын қабырғаға ұратын шығарды. Оған дейін кәдімгідей сапса ойнап жүрген бала еді дейді. Дәрігерлердің көмегіне жүгіндік, нәтижесі аутизм. Бұл диагноз дерттен бетер, өйткені ол емделмейді дейді. Енді қараңызшы, жаңағы екпені егетін кезде дейді медицина қызметкерлері, баламның туған кездегі диагнозын зерделеп қарамаған, өйткені сары ауру және гипоксиямен туған балаларға бұл екпені салуға болмайды екен дейді. Көрдіңіз ба? Баласының сондай ауру бар екен. Бірақ оны ешкім білмеген және оны анықтамаған, алған екпені салған, нәтижесі бала аутизммен ауырып қалды. Сіздер қаншалықты осы мәселені қадағалайсыздар? Прививка алған балалар ешқашан аутизммен ауырмайды. Біріншіден роддомда бала перзентханада туатын болса, если шала бала туатын болса, шала болып, ондай балаға тоже прививка салынбайды. Немесе жетінесі уақытысы келген, бірақ салмағы балан аз, 2 грамм аз болса, ол жағдайда тоже прививка салынбайды балаға ешқандай. Прививка салған алдында балалардың дәрігері, неонатолог дәрігер тексереді, қарайды баланы. Если салынбайтын болған жағдайда уже бала арман қарай бізде поликлиникада алынады. Қандай жағдайда салынбау керек мысалы? Қандай жағдайда? Баланың денсаулығы нашар болатын болса, келмейтін болса. Қалай анықтаймыз мысалы? Шала туған бала болса, айтып тұрмын. Салмағы 3 килограмм жетпейтін болса, 2 килограмм жетпейтін болса салынбайды. Артынан қарай да жаңағы гипоксия дейсіз, жаңағы нелер дейсіз, противопоказания көп бүте. Соған байланысты ешқандай прививка салынбайды. Енді жақсы, жаңа айтылған мысалы ақпарат бар, аутизмге шалдықты. Ол жақсы енді, ол бала екпеден аутизм болмайды дейміз. Анардың жағдайы бар, басынан өткен. Жоқ, Анарды келмейді. Бұл кісілердің барлығы жалған айтып отыр ма? Жалған айтып тұрған жоқ, ол просто бір келіп тұрған жоқ оның прививкасы. Демек жалған айтып отыр ғой? Жалған айтпайтын болса, прививкасын несін алғанын әкелу керек документін. Құжаттарын алып келу керек дейсіз ғой. Сөйтіп дәлелдеу керек. Сөйтіп дәлелдеу керек. Дәлел жоқ, жай сөз оның бәрі. Жақсы. Енді Анардың құжаты бар ма екен, жоқ па екен, біз оны жарнамадан кейін білетін боламыз. Ардақты көрермен, экраннан алыстамаңыздар. Қызық болады.
ардақты көрермен, бүгінгі тақырып екпе. Мәселе болған көпке, сондықтан талқылап отырған жоқ біз текке. Енді біздің неке мамандар келіп отыр, педиатр келіп отыр жаңа мен жерде. Біраз дискуссия болды, педиатр ханым жаңа біз айтқан әкелген маманда, жаңа кейіпкерлеріміздің пікірлерін, боксерлердің өздеріне қойылған диагноздарын екпеден болу мүмкін емес деді. Одан кейін жасына қатысты біраз енді жанжалдасып қала жаздадық енді. Расында мына кейіпкерлеріміз бар. Кейбір тақырыпта кейіпкерлер қосылмай отырады, мына екпе деген нәрсе көптің бір ішінде жүрген қыжыл екен. Енді кімнің пікірі бар? Сауалдарыңыз болса, жаңа жарнама барысында енді айтып аттыңыздар ғой. Педиатр ханымға сұрақ қойсам. Есімім Жұмағали Жайнагүл, Алматы қаласынанмын. Негізінен 5 баланың анасымын, көп балалы анаға жатамын. 5 баланың 5-еуін де екпеге апарғанымда менен балаңыз ауру ма деп сұраған педиатрды көрген емеспін. Осы жасыма келгенімше. Мысалға қазір қарап отырсаң, 2004-2007 жылғы балаларым бар. Школ мектеп қабырғасында оқып жатқан. Ол балаларды екпеге салу үшін менен рұқсат сұрап қағаз келіп, педиатр келіп сұраған емес. Мектептен екпені салып жібереді. Оны келіп, балам айтады, мына қолыма су тигізуге болмайды. Не үшін салды? Десе, мынандай қағаз беріп жіберді дейді. Бүгін кластың бәріне екпе салынды, сыныптың бәріне. Иә. Деп айтылады. Сонда менің балам ертеңгі күні, ларының бетін әрмен қылсын, ертеңгі күні мына отырған кейіпкеріміз сияқты ауруға шалдыққан жағдай болса, кім жауап береді? Рахмет. Екі ортада педиатр бала жөтеліп тұр ма деп даже сұранылмайды. Енді мына мәселені сұрай кетейінші, жаңа педиатр ханым айтты ғой, екпе салар кезде дәрігер тексереді деді, сары ауру ма, басқа ауру жоқ па деп. Ондай тексеру болды ма? Қараңызшы, мектеп сыныпта, мектептің қабырғасында баланы педиатр тексеремейді еш уақытта. Сол жердегі фельдшер салатта жібереді мантуларды. Жақсы, енді естідіңіз, педиатрлар ештеңе тексермейді, ата ананың рұқсатынсыз сала салады, содан кейін түк білмегендей отыра береді дейді кейіпкер. Сіз не дейсіз? Сіздер приемға барғанда шағыңыз бар ма деп бірінші сұрайды дәрігерлер, сұрау керек. Если өзіңіз ата ана болғандықтан, сіз де өзіңіз айтуыңыз керек. Балаңыз, әр балаңыз әртүрлі. 5 бала болсаңыз, 5 балаңыз 5 түрлі болады. Денсаулықтары да 5 түрлі болады. Сондықтан сіз айтыңыз, мына балам гепатитпен ауырып еді, мына балам пневмониямен ауырып еді, мынау жаңағы панос болып еді, немесе қазір мынау тұмау болды, мынау температура болды деп айтуыңыз керек бірінші. Бір участокте 1000-1500 бала бар, бір педиатр, бір педиатрға жетпейді. Бір педиатр екі телімдік, екі участок, емес, үш участок қаден нетеді, обслуживает. Қызмет көрсетеді участкілерді. Олының басы қазандай болып жүргенде, әрине сөйлеп таңертең кешкен жұмыс істегенде, ол адам шаршайды тұр, адам баласы. Сіз үйден баламен келіп тұрсаңыз, сіз өзіңіз айтуыңыз керек, акцент істеуіңіз керек, түсінікті ма? Ол сіздің балаңыз, сіздің неңіз, интересіңіз. Ал жақсы, мектептегі екпеге не айтасыз? Мектептегі өзіміз барамыз, дәрігерлер барады. Оның алдында фельдшер медсестралары разрешениесі қағаз береді, формасы бар, специальный разрешение беремін, не дейді. Оны кім береді? Мектептің медсестралары береді, таратады бірінші сыныптарға, особенно бірінші сыныпқа келетін нәрсе, бірінші сыныпқа барғанда мантуға сайын. Ол бала кімге апару керек, бала ата-анаға апару керек. Енді бұл сайты отыр ғой, екпе салғаннан кейін мүмкін кейбір ата бала мүмкін жоғалды, мүмкін ұмытып кетуі мүмкін. Оның уақыт жағдайда біз деп қараймыз, мұғалімге звондатқызамыз, немесе өзіміз шығып звондаймыз. Ол біз мантуға барамыз, мектепке барамыз. Апамыздан сұрағым келіп отыр, балаларыңыздың жасы нешеде қазір? Ең соңғысының жасы нешеде? 12-де қазір. 12-де көрдіңіз ба? Енді қазіргі уақытта ол жақында енгізілген нәрсе ғой, иә, мен түсінгенім бойынша. Бұрын ол бұрын болмаған. Қағаз беріп ата-анадан рұқсат сұрау деген. Бірақ соңғы 2 жылда мен өзім көріп, бәрі де баладан сұраймыз, баладан сұраймыз, ауырып тұрсың ба, температура кімде бар, кім жөтеліп жатыр, кімде мұрын боқ бар деп сұраймыз баладан. Бірінші жалпы сұрап аламыз, кім температура, бірақ қарай мұрын боқтан былай жақсылап қарау үшілердің бәрін. Ал қалғандарын қараймыз, мұрыннан бастап. Дәл қазір мына мұрынның мәселесінен қазір телефон көтейінші, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Алло. Алло, саламатсыз. Саламатсыз ба? Қайырлы күн. Тыңдап тұрмыз. Мен бүгінгі екпе туралы мамандарға сұрақ қояйыншы деген едім. Иә. Мен Шымкент қаласынан боламын, хабарласып тұрған есімім Шолпан. Менде балам қазір 4-ке туалады уже, бірақ мен осы уақытқа шейін 3 екпе салдырған емеспін. Салдырмадыңыз? Өйткені менде андай не болды да. Иә. Басында суы бар деген естіген, салдырған жоқпын. Кейін одан оның үстіне бізде андай педиатр мамандары ондай нәрсеге қарамайды. Ауырып тұр ма, мұрнынан су ағып жатыр, кейде жөтеліп жатса да өкпесі таза болды деп сала береді көп балдарға. Мен содан қорқып салдырмаймын. Ал ондай жағдайды салдыра беруге бола ма? Соны сұрайыншы деген едім.
Енді салуға болмайды деп жаңа айтты. Енді мұрынның мәселесін аяқтап мұрынға айтып кетті ғой енді. Жалпы сізден сұрайыншы, міне, сіздер енді осы салаға басымен жауапты мамансыздар ғой. Иә, сондықтан елдің пікірінің бәрін жалпына қазақ айтады, халық айтса қалып айтпайды, елдің барлығын қателеуге болмайтын шығар. Сіздер жергілікті педиатрлар тексересіздер ме? Әр облыстағылар кім тексереді олардың жұмыс барысын, қаншалықты жұмыс істей алады, қаншалықты балаларды тексеріп жатыр дегендей. Әрине, ол мына біздің министріміздің өзіміздің бұйрығы бар. Ол мына өте үкіметтік, мемлекеттік шаруа бұл. Және оған жылда, олар екпе жасайтын адамдар жылда аттестациядан өтеді. Оларды міндетті түрде лицензия болады. Ол деген не деген? Ол қосымша олардан тағы да дайындықтан өтеді деген сөз. Оған дайындайтын әрине біздің эпидемиологтар дәрігерлер міндетті түрде сол жұмыстың басымен қасында болады. Ол адам қандай уақыттарға прививка жасамауға баланың ол қарағаннан бөлек, оның баланың жаңағы өзінің история развития деген бар. Ол қағаз педиатрдың алдында жатыр. Ол мысалы сол уақытқа дейінгі туғаннан бастап роддомнан осы уақытқа дейінгі баланың қай уақытта немен ауырды, қай уақытта оның алдындағы екпелерін алды, ол екпеге қандай реакциялар болды. Оның барлығы ол хабардар емес деген сөз, ол тіпті аспаннан алынған сөз. Ол адам міндетті түрде ол баланың өмірі, алдыңғы өмірі туралы хабарлайды. Келген уақытта ол міндетті түрде баланың температурасының болуын, 1-7 бұрын мысалға аллергия тудыратын кейбір нелерден жемеуін, тамақтар жеуін, өйткені ол қатты әсер аллергендер. Сондай болуын, келген уақытта баланың өзінің жатқан температура болмауын, болмаса өзінің жағдайын сол уақытта міндетті түрде тексеріп, ата-ананың рұқсатыменен әдейі арнайы бөлінген бөлмелерде бір мезетке пайдаланатын шприцтермен ғана өзінің сапасын ғана тексерілген вакциналарды ғана. Ол заводтан да айтамыз ғой, сапасына тексеріп. Қай елдің вакциналарын аласыздар? Біздің министр қай елдің вакциналарын қолданады? Біздің жерде енді дүниежүзіндегі өзін мысалы дүниежүзінде дәлелдеген вакциналарды ғана аламыз. Қай елдер? Еуропа елдерінің, Россияның, Индияның мысалға. Жаңа мына кісі күнтізбе көрсетіп кетті ғой, иә? Мен егер қателеспесем, бір жасқа дейінгі балаға, бір жасқа дейінгі 14 түрлі екпе салынады, иә? Солай ғой. Енді оның ішіндегі ең ауыры мысалы АКДС дейміз, яғни кешенді вакцина, иә? Біз енді шет дамыған мемлекеттердің тәжірибесіне қараймыз ғой үнемі. Олардың тәжірибесіне қарайтын болсақ, мысалы, ол жерде мүлдем жаңа кешенді екпеге қарсы шығып, көп мемлекеттер оны алдырып тастапты. Одан да, мысалы, жеке-жеке екпелерді салған дұрыс. Мысалы, полимелитке қарсы бір екпе, осы АКДС-ті, жалпы халықты жаппай бір екпеге міндеттеп салудың қажеттілігі қанша? Мүмкін бізде сол кісілерден үлгі алып, сол дамыған мемлекеттердің қатарына енді талпынып жатқан мемлекетпіз ғой, өтерміз. Рахмет. Өте жақсы. Сол шетелдің жазған ғылыми жұмыстарын көрсеңіз, сол ғылыми шетелдегі алып атқан екпелерді сіз де тексерсеңіз, сіз әрине маған ондай сұрақты қоймас едім. Біздің де екпелер әбден зерттеліп, ол екпеден, мына айтып отырмын ғой, қазіргі осложнение, иә? Ол миллионда бір нәрсе болатын нәрсе. Өйткені бүкіл организм бәрі бірдей емес, әртүрлі жауап қайтаруы мүмкін. Енді мен мына сауалды қояйыншы, жарайды. Өтініш. Жалпы, енді білеміз, Америкада, Еуропада, оның ішінде Ұлыбританияда екпе салынбаған баланы мектепке қабылдамайды. Ондай нәрсе бар. Енді мен сізден сұрағым келіп отыр, жаңағы сұрақтың көшені туралы, біз екпе салмау туралы айтып отырған жоқпыз. Бірігіп салатын бар ғой, бірнеше ауруға. Соны емес, бөлек-бөлек салса қалай болады деген дүние ғой, енді ана баланың денсаулығына әсер етпей ме, кері әсерін тигізбей ме деп. Өйткені жақында ғана салған бізде АКДС деген. Сол нәрсені салдық, сөйтіп дәрігерлер айтады, жарты сағат кетіп қалмаңдар мына жерде, температура берсе дейді, ана балаға салдырғаннан кейін қорқады екенсің өзің. Иә. Соны айтып отырмыз ғой біз. АКДС деген бұрын басқа түрі болатын. Жеңілдетілген түрі салынады. АКДС деген салынбайды қазір. Жеңілдетілген улучшенный формасы қазір салынады. Ол жеңіл түрі. Бұрын оны біз шала туғандарға, жаңағы жиі ауыратындарға, хронический аурулар барлығы салатын біз. Қазір жеңілдетілген түрі алады. Сондықтан ол бір ненің ішінде кіреді, бір шприцінде кіреді ол. Мұны сұрап атқан себебіміз, жаңа сіз маған айттыңыз ғой, егер зерттесеңіз деп. Мысалы, Францияда 2007 жылдан бері міндетті түрде екпе салу жойылды. Ол жерде әркімге ұсынылады. Мынандай екпелер бар, қайсын аласың. Алу-алмау тағы да ата-ананың өзінің құзыретінде қалады. Болмаса, Ұлыбританияны айтып кетті әріптесім. Ұлыбританияда Тони Блэрді білесіз, иә? Сол кісі өзінің баласына, мысалы, 2 жастағы баласына екпе салдырудан бас тартты. Одан үлкен шу шықты кейіннен.
сіз өзіңіз салдырасыз ба балаларыңызға? Өйткені мен жоғары осы лауазымды қызметте жүрген көп кісілерді білем, көбісі өзінің балаларына екпе салдырмайды. Мысалы. Мен екпе және толық алдым, және сол алғанның арқасында әкешеме осы уақытта тірі өмір сүріп жүргеніме мен сол үшін де құрметпен қараймын. Бізде енді міндеттеу дейміз, бірақ ата-аналар да біздіңше Еуропадан кем емес, рұқсат алады немесе алдырмаймын десе де болады, өз балаларыма да, даже қазір мен немерелерді бағып отырған адаммын ғой, немерелеріме де міндетті түрде ұл қызымды тексеремін, алуын. Жақсы, енді бізге телефон шалған, қоңырау шалған адамды қабылдап жіберейік. Немерелеріңіз аман есен болсын. Саламатсыз ба? Қайырлы күн. Алло, саламатсыз. Тыңдап тұрмыз. Мен деген мына кісінің айтқанына өте қарсымын. Кішкене ренішімді білдіргім келіп отыр. Мына мүгедек арбасына таңылған кісіге мен деген аянышымды білдіремін. Өзімде сол 2009 жылғы туған қызым бар. Сол қызыма үш айында деген лақылдатып құсады, бүйтеді, сөйтеді деп айтқанның өзінде, нақтылап айтқанның өзінде, біз салмағын өлшейміз, бойын өлшейміз, нете береміз деп сөйтіп айтқан болатын. Бір уақытта баланы қолыма қол бере салды да, три дня не купать деді. Сонымен айтым, в смысле три дня не купать? Бізге деген бала шомылдыруға болмайды дегенімізді маған дұрыстап түсіндіріңіз деген, біз екпесін салдырдық. Екпеден кейін үш күн баланы шомылдырмайды деді. Сонымен айтым, бала лақылдап құсады, былайынан деп тұр. Біз деген неше түрлі кореялық, қазақстандық, өзіміздің отандық институттарға да бәріне де бардық, диагноз нақты қоймады. Енді сіздер неге бұны салдыңыздар, арты жаман болмай ма, артындан бала қиналмай ма деген кезде, бізге деген нақты жауап берген жоқ. Нет, бәрі жақсы болады ештеңке, ол бұл қорқынышты нәрсе емес деді. Нәтижесінде қорқынышты емес нәрсе еместің арты бізге деген мінекей. 2018-де 5 майдың 4 күні операция жасалды. Қандай диагноз қойылды? Диагноз тугаухость бізде. Басқа жерлерде осы 2009-да туған қызым осы алматылық больницаларға қарап жүргенде болды, енді пайдасы болмайды, балаңыз толық 100% терең болып қалады деді бізге. Соған біз мойын сұнбай барып қараттық. Қазір енді құлағына пластик қойылды, пластик қойылып барабандарының бәрін жаңартып ретке келтіріп берді. Сізге екпеден болғаны дәлелденді ме? Қанша уақыттан кейін, екпе болғаннан кейін қанша уақыттан кейін ауырды? Екпеден болғаны 1 жас 8 айында біз 5-ші қалалық ауруханада жаттық. Сол кезде профессор наук айтты, балаң деген лақылдатып құсты ма деді. Құсты, иә, ондай болған, біз қараттық деді. Енді бірінші балаң емес, бұл 2-ші балаң екен. Құсып тұрған баланы құспақ түгіл температурасы көтеріліп жөтелген балаға екпе салдырмайтынын білмеуші ме едің деп ұрысты бізге. Сіз сотқа бердіңіз бе дәрігерлерді? Айтқан болатын едім деп. Жоқ, мен рұқсат бермеген, мен маған сотқа бердіңіз бе? Сотқа бердіңіз ба? Сотқа бердіңіз ба дәрігерлерді? Арыз жаздыңыз ба? Сотқа берген жоқпын. Жоқ, арыз жазған жоқпыз. Біз главврачқа кірген болатынмын. Осылай енді осындай кісі не деп жауап берді? Түсінікті. Иә, не деп жауап берді? Ол ондайдан болуы мүмкін емес, ол басқа нәрсе дегенде. Сонымен айттым, 5-ші қалалық ауруханада маған осы екпеден деп айтты деп. Жақсы, түсіндік. Аха, түсіндік оқиғаңызда. Неге мына дәрігерлерге тағы рациясын өткізу керек сияқты? Иә, бұл сұрақтың жауабын біз жарнамадан кейін білсек. Иә, қазір жарнама, студиямызда экраннан алыстамаңыздар. Иә, ардақты көрермен, екпе қатысты мәселені қозғап жатырмыз. Жалпы мынау ғылымда плацебо деген түсінік бар екен, оны білетін шығарсыздар баршаңыз. Бұл мынау бірінші, екінші дүниежүзілік соғыста, одан кейін азаматтық соғыс кезінде қолданылған екен. Плацебо дегеніміз дәрігерлерде қолданған адамның сенімі дейді. Яки ол кезде дәрі дәрмек жетпеген кезде адамдарға бос капсула ішкізе салады екен. Бұның ішінде күшті дәрі бар, сен емделіп кетесің десе, әлгі психологиялық түсінік қой, енді адам өзім күресе үміт жазылып кетеді екен, осындай да керемет болыпты. Енді қазір мынау заманауи заманда, қазір 21-ші ғасырда біздің мемлекетіміз миллиардтаған ақша бөліп жатқанда плацебоға қарап отыруымыз бұл мүмкін емес дүние ғой. Енді жаңа біздің кейіпкеріміз айтты, су бар, екпе салу керек деді, құсып жатыр деді. Енді сіз қалай ойлайсыз, мамандар, сіздің әріптестеріңіз қателесті ме? Телефон қоңырауын шалған. Неше жасында, 1.5 жасында алды прививканы? Иә, 1.5 жасында. Енді ол бала ауырып тұрған болса, мамасы әрине дұрыстап айту керек еді, қысып жатыр, немесе аппетиті жоқ, тамақ ішпей жатыр, соны айту керек еді, дұрыстап толыққанды түсіндіру керек еді дәрігерге. И дәрігер де метод дейміз, уақытша бір жетіге болсын,
10 күнге болсын, мен затуды уақытша, уақыт беру керек еді бала, өз денсаулығын өзіне түзеп алған. Салмау керек еді, демек керек еді. Сол уақытта, салмау керек еді. Если бала ауырып тұрған жағдай болса, құсып атқан, тамақ ішпейтін болса, ол жағдайды салуға тиісті. Басында су болған жағдайда ше? Басында сол неврологиялық лечение назначить еді. Ол балаға, ол сол майды құрғататындай, өзінше диакард, аспаркам, схема бойынша берілетін нәрсе. Кейбір балаға 3 ай береді, кейбір балаға 6 ай береді. Ол лечениесі кейбір балаға бір жылға мүмкін кетуі, ол жағдайда методводты невропатолог жазады, сосын длительный методвод дейді, ұзақ методвод деп, оны педиатрлар өздері методвод жазады. Ондай балаға салмайды, салмайды, салмайды. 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 Тағы бір қоңырау бар екен. Жатыр, мен қазір айтайын деп едім. Аха. Мен көп жылдан бері педиатр болғандықтан тоже қызық нелер жағдайлар енді болады, тәжірибе. Оқиғалар болып жатыр. Қызық емес енді әрине, өкінішті. Участы бір бала менде роддомнан шығып, 12 күннен кейін миллиардный туберкулезбен ауырып қайтыс болып кетті. Ол балаға патронажға 2-7 сайын барып тұрдым, 3 патронажына бардым. Менен кейін, 3 күннен кейін қатты ауырып, скорыймен түсіп қалған. Миллиардный туберкулез. Ол БЦЖ алған бала, бірақ ол бала ауадан ол БЦЖ-ның палочкасын жұқтырып алды. Ата-анасы бәрі тексерілді, оларда ешқандай болған жоқ. 28-29 жыл бұрын. Ондай оқиға кездеспейтін нәрсе ол. Сондай менің ауа кінәлі болып тұр ғой енді ауада. Енді ауа кінәлі ауадан жығады. Жақсы енді. Енді тағы бір хабарласқан мама біздің көрермен бар екен. Ол кісіге де бір диагноз айтып жіберсеңіз, неден кінәлі екен, иә? Құлағымыз сізде. Саламатсыз ба? Алло. Саламатсыз ба? Тыңдап тұрмыз. Теледидардың дауысын жайырақ қойсаңыз, теледидардың дауысын. Айта беріңіз, тыңдап тұрмыз. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Екпе салды деп айтасыздар, мына екпе деген негізінде дұрыс емес қой. Екпеден талай балалар инвалид болып жатыр. Мысалы бізде сау баламыз инвалид болды. Қандай ауру, қандай диагноз қойылды ол балаға? ДЦП ауру болды бізде. Қандай? 6 айлығында салдырдық, инвалид болып, содан 3 жасқа дейін ешқайсысы диагноз бере алмады. Екпе салғаннан кейін қанша уақыттан кейін жаңа балаңыздан бойында осы аурудың белгілері біліне бастады? Ауруды білінгенде бала деген қозғалмайды, тамақ ішіп жатады, не емек демейді, емек дегенде как шай емек дейді. Жоқ, екпе салғаннан кейін неше уақыт аралығында болған оқиға? Қанша уақыттан кейін біліне бастады? Біліне бастағанда уже 200-ден кейін уже біліне бастады бізде. Жақсы, енді екпеден болған дәлелденді ме бұл дүниенің? Дәрігерлер айтты ма сізге? Қорытынды жасап. Дәрігерлер айтқанда бізде ешқандай диагноз қоя алмады. 3 жасына шейін диагноз қоя алмады. Одан кейін бар, 3 жасынан кейін біз осы Алматыдағы диагностика центрға үлкен кісі диагнозын қойды. Сонда сол кісі айтып берді бізге, что біз осылай екпе жасаттық, екпеден осындай болды деп. Рахмет. Осы мәселені анықтай кетейікші. Жақсы. Рахмет, сау болыңыз. Осы мәселені анықтай кетейікші. Бізді көріп отырған көптеген ата-аналарды мазалап отыр, иә, осы сұрақ. Жалпы екпе салынғаннан кейін қанша уақыттың аралығында білінуі тиіс мындай? Бірінші жағдай әрине белгілер. Менің мамасының баланы көтеріп жүргендегі денсаулығы әсер етеді. Мамасында инфекциялар бар ма, жоқ па? Көп көп не деуші еді. Сол анықтап сол өте балаға көп әсер етеді. Если мамасы баланың жүктілік кезінде денсаулығы организмі да мамасының әгі цитомегалов вирус дейміз, внутриутробный инфекция, внутриклеточный инфекциялар болатын болса, немесе половой немен жұғатын әгі толған инфекциялар болатын болса, мамасының денсаулығында сол кезде баланы көтеріп жүрген мамасы өзі білмейді, например, өзі ауру екенін. Сол кезде әрине ол инфекцияның бәрі балаға барады. Оның бәрі внутриклеточный уровне ол баланың нервный системасының бәрін құртады. Ол ешқандай прививкадан емес, ол туғанда білінбейді басында. Ол вывих шея омыртқасына жақын келген емес, не емес, ол внутриклеточный болғандықтан ол білінбейді басында. Как будто здоровый, сау бала сияқты. Иә, соны айтып отырмын. Ол нервный системасын құртады баланың. Қараңызшы, мына нәрсені айтайыншы, сіз айтасыз, біреуінде мен анасы кінәлі, жақсы. Мына жерде бұл кісі білмеген. Ана жерде дұрыс қадағаламаған, бағана ауа кінәлі, бәрі кінәлі сіздерден басқа. Бірақ енді ескеріңіз, жаңағы екі хабарласқан көрерменге де сіздердің әріптестеріңіз, профессорлар айтқан, бұл екпеден болған деп.
біріңіз ақталасыз, біріңіз айттайсыз. Қайтсыңыз біліңіз? Оның толық анамнезін білмей, ішінің ішкім айта алмайды. Енді ол кісілер біліп айттың ғой, профессор институтта біліп айттың ғой. Жалпы, мына мәселені айтыңыздаршы, иә? Жаңағыда егер адамның бойында, немесе баланың бойында қандай да бір ауру болса, бірақ ол ол уақытқа дейін білінбесе, екпе салғаннан кейін сол екпе сол бұрын болған ауруды қоздыруы мүмкін ба? Мүмкін емес па? Осыны айтыңыздаршы. Иммунитет әрине әлсірейді, yeah. бірақ баланы толыққанды анасынан басталу керек. Анасына анемия болды ма екіқат кезінде? Анемия жай тамақ қоректенуінің өзінен басталу керек, бәрін қарау керек. Ол жағын түсіндік қой, жаңағы сұраққа жауап беріңізші. Мысалы, екпе қоздыру мүмкін ба? Егер айтып тұр ғой, бала әлсіз болатын болса, yeah. әке шешесі анемия болатын болса, 80-97 гемоглобин туатын болса, әрине бала анемичный слабый болып туады. Оған салынбау керек пе? Оған салынбау керек. Оны баланың жоқ қарауы тексеру керек, баланың қанын. Если баланы қаны нормально болатын болса, денсаулығы жақсы болады. Невропатолог тұратыңыз, бір айда невропатологқа жібереміз, бір айда невропатолог толыққанды невропатолог қарау керек, оның рефлекстерінің жаңағы бүкіл нелері бар ма, дұрыс па, потом өзі головного мозга дейді, мидың несін қабыршақтар жаңағы ішінде су бар ма, жоқ па, Иә, ардақты көрермен, енді біраз талас тартыс болды, пікірлер қайшылығы болып жатыр. Біздің басты міндетіміз елге халыққа дұрыс ақпарат жетсе екен деп, жаңа хабарласып жатқан адамдардан да естіп жатсыздар, балалар дәрігер, педиатрлардан өзіне қажетті ақпарат ала алмай жатқандар. Ол туралы әлеуметтік желіде де өте көп талас тартыс бар. Енді тап осы жерде мен келесі кейіпкерімді шақырғым келеді. Жазира Ермағанбет, үш баланың анасы, яғни екпе салу дұрыс дейді, қолдаймын дейді. Жазира, қош келдіңіз. Жазира, келіңіз. Сәлеметсіз бе? Үш баланың анасымын, айтып кеткенде, мен үш балама да екпе салдырамын, бірақ та салдыру керек екен деп, денсаулығы жарамай тұрса жүгіріп бармаймын. Біріншіден, ана баланы дүниеге алып келген соң, балаға 100% атана жауапты, және ол жауапкершілікті өмірін басқа адамдарға артып қоймау керек. Бұл жерде қазір барлығын соңына дейін тыңдап отырмын. Кез келген нәрсе екі жақтан болады ғой. Екі жақтың жауапкершілігінен, екі жақтың салғырттығынан ортада бала қиналмау керек. Қазір кімді кінәласақ та, кімді айтсақ та ортада қазір бала қиналып тұр. Балаға ешкім көмектесе алмайды. Қазір кімді енді мойындау керек? Қазір сіздер өз ісінің маманы мықтысыздар, оны мықтыларды жоққа шығара алмаймыз, иә? Бірақ сіздердің жаңағы медицина саласында да өз ісіне жауапты қарамайтын, екпе салдыру керек деген талап бар. Соны орындау керек деп адамды адам ретінде емес, жай ғана бір қолдану, бір құрал ретінде. Сондай адамдар бар, оны мойындау керек. Енді көпке барлығына бірдей топырақ шашуға болмайды әрине. Бірақ ана болған соң, мен өз басым балаларымды, өзінің менің басымда да болды, қайта-қайта шақырады, мен баламның денсаулығы жарамайды. Қайта-қайта шақырады, мен барып, өзім түсіндірдім, менің баламның міне, мұрнында бір су тұрса, мен бармаймын. Себебі баланың денсаулығына ертең бірдеңе болып қалса, мен жауаптым және мен ғана айтады, қазір Анарханым да түсіндірім, тас түскен жеріне ауыр дейді. Сондықтан да барынша мықтылықпен екі жақ салғырт қарамағанда ғана сол кезде бала қиналмайды. Енді балаларыңыздың жасы нешеде? Менің үлкенім 7-де, екінші ұлым 3-те, қызым 1 жас 7 айда. Енді менің мысалымда мен шақырды, дәрігерге бардым. Олар ештеңеге қарамай деген атын атап түсін түстемей ақ қояйын. Бірден маған айтады, сіз барыңызда температураны өлшеңізді болды, бәрі жақсы, таза, салдырасыз. Мен салдырмаймын, мен қарсымын. Себебі менің баламның денсаулығы қазір кішкене бір түйір тамшы мұрында тұрса да мен салдырмаймын. Сондықтан да мен әр анаға айтар едім, өз баланы дүниеге алып берген соң 1% емес, 2% емес, біреуге анаған арта салу емес, 200%-ді алып. Мен мысалы қазір өзім ғылым жолындағы адамын, педагогика ғылымдарының магистрімін мысалы. Бірақ мен білімді екенін, карьеран қоғам екенім деп баланы қойып-қойып апара бермеймін. Қазір онымен қатар мен медицина саласын қазір
өзім бүкіл зерттеп тастаған адам. Мен бармай тұрып зерттеймін, барам, үйренемін. Енді біз бір сауал қойып жүрейік, ішіңізден толқапты ғой. Иә, енді мына нәрсені сұрайыншы, жаңағы сіздер мынадай дүние бар, дәрігерлер айтады, егер балаға жаңағы айтады ғой енді, жақсы, денсаулығы жақсы екен, барып салдыр дейді. Бұл кісі айтады, балам ішінен мұрын суланып тұр, мен салдырмаймын дейді. Ондай жағдайда айтылады, иә, сен салдырмаймын деген маған хатқа жазамын. Жазып бердік болды. Енді бұлай жасаса бола ма? Жарайды, барып тұр. Бала жаңағы дәрігер келіп тұр, ата-ана айтады енді, балам басқаша болып тұр, денсаулығы болмай тұр, ана біледі ғой күнде омырауынан еміп жүрген. Ондай жағдайда отказной дейтін нәрсені жаңағы жазбай ақ келесі күні басқа күн алып келсе бола ма? Болады, болады, басқа күн. Міндеттей алмайды ғой дәрігер, жазып кет болды. Кейбір ата-аналар бар, мен қалып қоямын прививкадан, қалып қоямын программасына, қалып қоямын, маған жіберіңіз прививка дейтіндер де бар ондайлар. Онда қарап әлгі анемия болады, болса жоқ, сіз қайтадан тапсыруыңыз керек, денсаулығыңыз түзеп алайық, прививка ешқайда қашпайды деп ондайды қоя бересің. Кеше тоже екі айлық баламен келіп тұр, кеше бір мамасы екі айлық баламен келіп тұр. Неврологқа медсестра берген талонын бәрін, оның бәрін өтпей келіп тұр, маған прививка жіберіңіздер. Мен сіз қалай жіберемін, неврологты өткен жоқсыз ғой. Миын тексерген жоқпыз, рефлекстерін тексерген жоқпыз, нерв системасын білмейміз оның. Мен жазамаймын, говорю, талон өтесіз невролог, сосын барып келесіз деп қоя бердім. Адамдар, мамалар артында. Жазира, мына сауалға жауап беріңізші, жаңа бір жас жеті ай дедіңіз ғой, кішкентай балаңыз, иә? Сіз сол бір жасқа дейін тиісті 14 екпенің бәрін алып үлгердіңіз бе? Әлде осы үлгерген алмағандарыңыз бар ма? Алмағандар бар. Себебі арасында балаларым мысалы балабақшаға барады, ауырып қалады, жұғып қалады. Бірақ сіз бәрін алу керек деп есептейсіз, барлық 14 екпені, иә? Баланың денсаулығы жараса ғана. Жараса. Жақсы, енді Анардың жағдайына келгім келіп отыр. Жаңа Анар айтты ғой мысалы, мен балаларыма мүлдем екпе алмаймын деді. Тіпті жаңа туберкулезге қарсы салынатын БЦЖ екпесін де алмадым деді. Иә, ол ғана алды. Балалар алды ғой, ауруханада. Оны алды. Оны алдыңыз, тек соны ғана алдыңыз. А, ұлыңыз алған жоқ. Мерзімнен бұрын туды ғой. Иә. Енді қараңызшы, жаңа сіз айтып отырсыз, иә, белгілі бір екпелерді міндетті түрде бәрібір алу керек. Жоқ, барлық екпелерді алу керек. Осының ішінде маңыздыларын атап өтейікші енді, бәрібір бас тартып жатқан халық көп. Роддомда олар балалар екі прививка, біреу гепатитқа қарсы, Б-ға қарсы. Ол гепатит қазір прививкасы шыққаннан бері бізде ешқандай гепатит кездеспейді қазір. Мүлдем жоқ қазір. Гепатит Б да жоқ, алатын қазір үш мезгіл гепатит Б алады, одан кейін гепатит А түрін, который немен жұғатын, екі жастан бастап алады, оны горшокпен жұғатын, садикке барғанда жұғатын сары ауру, ол да кездеспейді қазір жоқ. Прививканың арқасында оның бәрі кездеспейді жоқ оның бәрі. Мен айтайын деп едім, бүгінгі көтеріліп отқан осы өзекті тақырыптардың бірі, қазір бәріміз айтып отырып ақыл айтқан бәріне жақсы дейді ғой, бірақ өте көп осы екпенің кесірінен көптеген өзім мысалы құрбыларымды да білемін. Бастысы бір сауаттылық деген нәрсе болу керек, әркім өзінің құқығын білу керек. Шақырды деп мен көп құрбыларымды білемін, барып ауырып жатқан баласын енді Алла сақтап, мүмкін біреу ауырып қалады, біреу ауырмай қалады. Асқындырып алады. Асқындырып алады мысалы да. Енді ортада тағы бала қиналады. Мен қарсымын, бала екі жақтың салғырттан баланың қиналған. Талапты келгенінде айтылды ғой бұл нәрсе. Енді жаңа педиатрдың сөзіне қоса кеткім келіп отыр, айтпаңыз. Соңғы 20 жылда екпе еккеннің арқасында, бұл жақсы жаңалық, екпе еккеннің арқасында бір мақтайын, қызылша ауруы 25 есеге, қызамық 300 есеге, көкжөтел 21 есеге, дифтерия 100 есеге, эпидемиологиялық паротит 122 есеге, бұл вирус гепатиті 137 есе азайды дейді. Бұл расында керемет жаңалық. Енді жаңа айтылған дүние бар ғой, әріптесімді айтып отыр. Мына нәрсенің аражігін ажырата кетсеңіз маман ретінде. Енді бізде көбіне мынау жастардың арасында, жас ата-аналардың арасында көп айтылатын дүние және соған көбісі мойынсұнады. Мынау біз жаңағы БЦЖ деп жатамыз ғой, мынау қолға салынатын, осыны алсақ болды, ананың бәрі міндетті емес екен, ол баланы керісінше ауруын қоздырады екен дейді. Осыған нақты ата-анаға да, ата-әжеге де түсінікті қылып айтып кетсеңіз, барлығы міндетті, бірақ олар ай сайын алғанда балаға кері әсерін тигізбей ме, не істеуіміз керек біз? Бұдан 7-8 жыл бұрын эпидемиологиялық показания бойынша біздер полимелит Таджикстанда, Қырғызстанда болғандықтан қосымша НДИ дейді, қосымша біз 5 реттен даже прививка жасадық. Ол кезде ауызға тамызатынбыз. Ол тірі вакцина полимелит тапсырдық. Ауыздарына балардың тамыздық, оның бәрі біледі әрине. Соның әсерінен әрине бізде полимелит болған жоқ, вспышка болған жоқ, оны сатап қалды. Қазір жағдайда бізде кори қалада көтеріп тұр басын. Енді қазір корды әрине бәрі ауырып жатқан балалардың көбі қазір прививка алмаған балалар. Қызылшаға уақыты жетпей қалған бала, сосын отказ бергендер ауырып жатыр. Алған балалар, олар ауырып жатқан жоқ.
был самым конкретный единичный случай на ваша, он уже да, слабый иммунитет может или жағдай нашар может быть сорган нашар да. Жаңа барлығын алуымыз керек. Алу керек да. Бір рет АКД салғанда одан иммунитет толыққанды болмайды. Ол ослаблен болғандықтан оны үш рет алу керек АКД-сті. Бір жасқа дейін үш рет алу керек, сонда ғана одан кейін бір жарым айында ревакцинация дейміз АКД-с, соны алғанда ғана толыққанды иммунитет вырабатывается деседі балада. Ол біреу ғана алдым, онымен бітті иммунитет деген болмайды, иммунитет не вырабатывается сонымен. Мен сізге енді сұрақ келіп отыр, енді қосымша айтқым келіп отыр осы. Мына прививка екпелер неге керек? Мына жаңа өзің айтып отқан қызылша, мына полимелит дейміз, сал ауруы, жаңа дифтерия, көкжөтелдер. Бұл аурулардың арнайы емдеу тәсілі жоқ бізде. Түсініңіз бе? Бұның бір ғана ең негізгі алдын алу қоғамда, ол тек қана екпе. Түсініңіз бе? Басқаша оны емдей алмайсыз. Жалпы ғана емдейді мысалға. Айтады ғой бір несіне байланысты, клиникалық көрсетілімдеріне байланысты ғана емдейді. Жалпы ол ауруда тікелей купируют ететін, алатын ол ауруда ем жоқ бізде. Түсініңіз бе? Оның аяғы неген апаратын. Қалған аурулар немен бізге залалсыз? Ол аурулар қабылдап тез арада қоғамға таратып жібер. Содан мысалы бір аурудың залалы мыңдаған адамға кетіп қалады. Кеше қызылшаны көріп отырсыз. Мектепте бір бала ауырса, 500 баланың бәрі де ауырушы. Ол жаңа тек қана түкірікпен бермейді, ол ауа арқылы жайлап бүкіл мектепке тарайды. Вот осы көрсеткіштерге, эпидемиологиялық көрсеткіштер, қандай залалсыздандыру көрсеткіштері және арнайы емнің болмауы, вот сіздің көзқарасыңызды өзгерту керек атаның есебінде. Сіздің түгіл, менің де қолымнан келмейді ол баланы ауырған кезде емдеу, алып қалу. Жаңа полимелит болсын, жаңа дифтерия болсын, жаңа қызылша болсын. Тікелей емі жоқ. Енді жаңа ата-аналардың, бас тартатын ата-аналардың көбісінің пікірі жаңағы интернеттен жеткен ақпарат қой енді. Сол ақпараттың ішінде мысалы бұл үлкен бизнес екен, жаһандық бизнес мысалы, тіпті ең бай адам мысалы Билл Гейтстің өзі жаңа мына кісі айтып өткен Б гепатитін қаржыландыруға 6 миллиард доллар бөлген мысалы. Қазір енді құпия болмаса айтып өтіңізші, министрліктің өкілі ретінде біздің еліміз қанша көлемдегі қаржыға осы бір жылда екпені сатып алады? Қанша бөлінеді екпеге? Мен сізге айтар едім, сонда ең бұл сатылымға түсетін болсақ, ең бай адамдар бізде дәрігерлер болады. Айлығын кеше ғана көріп алсыңдар, президенттің қаулысымен шаққа деп 80 мыңға көтеріп отырық. Так же дәрігерлердің. Одан бір дәрігерлерге қосымша болады. Мына жаңа сіз өзіңіз айтып отырсыңыз, дүние жүзінде Еуропада почему адамдар отказ беріп жатыр? Неге Билл Гейтс ақша бөліп жатыр? Билл Гейтс мына дүние жүзінде халықтың ойлап өзінің ақшасын есебінен спонсор болып халықты аман сақтап қалу, ол аурудың дүниежүзінде тарап кеткеннен кейін соған үлесін қосу үшін істеп жатыр. Филантроптық бір іс-әрекеті ғой. Іс-әрекет. А бізде бізде бүкіл екпе босқа. Үкіметтің есебінен. Жаңағы айтып отқан 14 жұқпалы ауруларға қатысты календар дейміз ғой енді, күнтізбесі. Осының бәрі балаларға міндетті түрде босқа жылда миллиардтаған бөлініп отыр. Миллиардтаған. Былай айта кетейін, иә, барлығында. Тілші болғасын, зерттейміз, қараймыз, ақпарат айта кетейін деп отырмын сізге қойған сауал. Өткен жылы, екі апта бұрын зерттеп едік осы тақырыпты. Өткен жылы біздің елімізде 19 түрлі препарат сатып алуға 26 миллиард теңге бөлініпті. Биыл екпеге қатысты жаңағы дәрі дәрмек сатып алуға қазынадан 27 миллиард теңге бөлінген екен. Бұл да болса расында қол соғып алғыс білдіретін дүние, өйткені қарапайым ел үшін, халық үшін, нәрестелер үшін мемлекет қолдан келгенін жасап жатыр. Оны жоққа шығаруға болмайды енді. Осы тұста бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, құлақ салайық. Қайырлы күн, тыңдап тұрмыз. Алло. Телефон қоңырауын қосайық. Сәлеметсіз ба? Айта беріңіз, оқиғаңызды. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз ба? Алло, сәлеметсіздер ме? Айта беріңіз, естіп тұрмыз. Иә, иә, айтамын. Мен осы екпеге қатысты мынандай сұрағым бар педиатр ханымға. Барлықтарыңызға енді сәлеметсіздер ме? Менің енді тез-тез асығып айтайын уақытқа байланысты. Менің баламда осы міне туылғаннан кейін БЦЖ екпесі салынған болатын. Содан міне қолтығымның астында былай айтқанда диагноз реакцияна БЦЖ подмышечный лимфаденит болып тұр да, сол жақ қолтығының астында. Сол енді 2018 жылы 14 ақпанда босанғаннан кейін ол салынды. Одан кейін шыққаннан кейін міне май айында, мамыр айында 24-інде осы шышқа сияқты нәрсе пайда болды. Оны мен УЗИ-ға түсіріп мамандардан сұрап, дәрігер педиатрлардың өзінің айтуы бойынша, яғни ол лимфаденит деген диагноз қойды. Енді міне жаз бойы осы жәнегі шышқасы жарылып, одан сарысу ағып, оны мен өзім көрсетуі бойынша дәрісін беріп, компресс жасап оны жаздым. Ал енді
ол толықтай тыртық болып біткен жоқ, әлі де беті қотырланып, сар сияқты бірдеңе болады. Ары қарай асып кетуі мүмкін ба дейсіз ба сонда? Енді сол енді екпен ары қарай маған айтады, яғни ешқандай да оған қатер жоқ, екпе алыңыз деп. Ал мен баланың өміріне былай айтқанда қорқынышпен қарап, содан әлі уақытта мен өзім отказ беріп отырмын. Түсінікті. Ол баланы фтизиатр дәрігердің ол қарамағында болу керек ол бала. Оны участковый фтизиатр дәрігері жіберу керек, туберкулезге қарайтын. Соның динамикасын бәрін сол кісі қадағалап, нетіп сол кісі ғана әрмен қарай прививка жасауға нетуге рұқсатты сол фтизиатр беру керек. Шишкадейін дүние шығып тұрам өзі? Лимфодейін. Кейбір балаларда жаңағы иммун системасы нашар, әлгі фунтуров инфекциясы бар, кейбір балаларда анемиясы бар, жайттың ғой, неше түрлі жағдайлар бар. Кейбір балаларда единичный, бәрінде емес. Ол қауіпті нәрсе ме? Қауіпті, оны скрывать етпейді ешкім, өзі мұрсы жарыса жарылады, мүмкін оны фтизиатрлар ғана қарайды оны, түсінікті ма? Педиатрлар қарамайды оны. Яғни ары қарай, арман қарай, да. Бұл кісінің сұрағына жауап берек, екпе алуым керек пе, ары қарай алмайын ба? Жаңағы лимфодениті жазылу керек, бітелу керек, и лимфодениті без болмау керек. Содан кейін ғана толық қанды бала жазылғаннан кейін ғана арман қарай алатын прививкасын жалғастыра беруге болады. Түсінікті болды ғой деп ойлаймын, иә. Көрерменіміздің қойған сауалына жауап алған сияқтымыз. Жарнамадан кейін жалғастыратын боламыз. Ардақты ағайын, экраннан алыстамаңыздар. Балалар кейде ауырып қалады екпесе. Ол рас. Біз туғаннан бүкіл прививкаларды саламыз, екпелерін бәрін. Бәрі егілді, бәрі уақытымен алынды. Медицинаға сену керек. Мен ойлаймын, біздің медицина жаман емес деп. Жоқ. Неге? Неліктен? Қазір әлеуметтік желіде қарасақ, өте сан түрлі ой-пікірлер бар. Енді оны дұрыс, бұрыс деп айту үшін үлкен зерттеу қажет деп ойлаймын. Немереліңіз бәрі егілді, 4 немерем бар. 4-еуде уақытылы өздерін екпелерін алып тұрады. Ауырмайтындар, олар уже ойына кіріп шықпайды, екпен не екенін білмейді ғой, потому что регулярно ол жұмыс істемейді, регулярно бұлай хабарламайды ғой. Иә, егеміз. ОРВИ бір суық тиген ауру болса, біз прививка алмаймыз. Міндетті деген екпелерді істету керек, ал барлық екпелердің бәрін әрине ала беруге болмайды. Иә, құрметті көрермен, енді біздің редакторларымыздың дайындаған бейне материалында көріп отырсыздар, жалпы нақты екпені толықтай аламыз, болмаса алмаймыз деген жоқ, тіпті ішінен қарапайым аналардың өзі қазір дәрігер болып алған ба деймін, біздің кейіпкеріміз сияқты, иә, кейбірін жақсысын аламыз, керегін кейбірін алмаймыз деп жатады. Енді жаңа жарнама барысында осы біздің студиядағы көрермендер, иә, барлығыңыз осы екпеге қатысты сауалдарыңыз бар екен, пікірлеріңіз бар екен, кезекпен алсаңыздар. Тағы да сәлематсыз ба, есіміңізді айтыңыз, сауалыңызды жолдаңыз. Сәлеметсіз бе, мен атым Светлана, мен педиатр ханымға мынандай сұрағым бар еді. Менің кішкентайым бар, олар ол ұлыма 2 жасына дейін врачтардың решениесі бойынша екпе салдыртқан жоқ, аллергетик болғаннан кейін. 2 жасынан бастап, 3 жасына дейін 1 жылдың ішінде ай сайын 20 күн осындай ара қашықтықпен 1 жасқа дейінгі 14 екпенің бәрін алдық біз. Одан кейін 3 жасынан бастап, қазір менің балам одан кейінгі прививкаларды алмайды. Тағы да врачтардың шешімі бойынша әзірге салуға болмайды деп. Менің енді мынандай сауалым бар. Сол 14 екпені 1 жылдың ішінде, 12 айдың ішінде алған ол, 20 күн ара қашықтықпен алған баланың организміне ешқандай бір ауырмашылық түсірмей ме? Жақсы. Жауап бересіз ба? 2 жасқа дейін прививка алмаған бала болса, әрбір балаға индивидуальный өзінің планы құрылады. Ол сол план бойынша арман қарай баланы басқаша уже егеді, басқа схема бойынша уже прививка алатын болады бала. Және осы кісінің сауалынан шығады тағы да бір сауал. Мысалы, қазір енді мүмкін ауа райының қолайсыздығына байланысты ма екен, мүмкін экологияға байланысты ма екен, көп балалардың басым бөлігі мынау аллергиямен ауырады, иә? Осы аллергия деген ауру жаңағы екпе алмауға жататын себептердің қатарына кіре ма, кірмей ма? Егер ол прививкаға келген уақытында балада аллергиясы қозып тұрған уақыт болса, онда әрине нейродерматит, диатез деген нелер болып тұрған болса, сыйып болып тұрса денесінде таңбалары, онда әрине салынбайды ондай нелер. Ол балаға алдын ала прививканың алдында 4-5 күн бұрын оны дезинфекциялық дәрілер ішу керек, алып дайындап келу керек баланы.
Баланы дайындап, прививка алғаннан кейін дәрмен қарай жалғастыру керек. 3-4 күн болсын жалғастыру керек. Дәрігердің бақылауында болады. Бақылауында ол дәрі прививкаға, әр прививкаға аллергиясы бар баланың мамасына айтып қоямыз заранее. Ол сіз прививкаға есіңізде болсын, 4 күн бұрын сіз уже дәріңізді ішіп дайындалып келесіз. Қандай дәрі ішу керек ол? Финистил деді, Задак деді, Супрастин деді, соның біреулерін ішіп келу керек. Яғни аллергияға, қарсы дәріні ішіп келу керек. Енді мына мәселеге қарайық, жақсы. Біз енді екпе алмау керек дейміз, біріміз алу керек дейміз. Енді біздің елімізде халал индустрия қауымдастығы бар. Білесіздер ғой, біраз жаңағы өнімдерге халал сертификатын береді. Біздің ел оған имандай сенеміз барлығымыз. Солдың төрағасы Марат Сәрсенбаев былай деп сұхбат берді. Неге екпе егіледі балаларға? Оның құрамында ртуть, яки СНАП бар. Ол не үшін пайдаланылады? СНАП У. Неге алюминий пайдаланылады? Біз үшін канцерогенді дүние жақсылыға келе қояды деп, қалай ойлауға болады? Дейді. Демек енді оның құрамында алюминий болатын болса, СНАП болатын болса, оны қолдануға болмайды дейді. Сіздердің айтарларыңыз бар ма? Сіз жауап бересіз. Мен енді бүгін сұрағына түсініп отқан жоқпын. Құрамында бар дейді сондай дүние. Ол енді мен сізге айтқан ғой, ол мына вакцинация екпе дегеніміз не? Ол мына сізге жұғатын аурудың өлтірілген, немесе әлсіздендірілген, немесе искусственно жасалынған белогы. Сол жіберіледі. Сіз сонда сіздегі организм оған дайын болып, ол инфекция жұқпалы ауру шыққан уақытын болса, кездескен уақытта сізде оған қарсы иммунитет. Иә, сіздің иммунитетіңізді көтеретін хабар дайын болып. Сол үшін жасалады. Құрамында жаңадай дүниелер бар ма, жоқ па деген сауал ғой бұл жерде. Жоқ, мен ондайды естіген жоқ. Жақсы, енді жақсы жауабын айта кетейін. Астана медицина университетінің нөмірі 2-ші балалар аурулар кафедрасының доценті, педиатр бізге жауап бермеді осы сауалға байланысты. Құрамында бар екен. Бірақ ол кісі былай деді. Ол сынап тікелей сынап қалпында емес, сынаптың тұзы ретінде қосылатындықтан ол ағзада тез еріп, бүйрекпен бөлініп, сыртқа шығып кетеді. Ол баланың ағзасына теріс жанама әсер ететін дәрежеде емес дейді. Сондықтан жаңағыдай сынап бар, алюминий бар деп шошып жүрген ата-ана болса, қорықпаңыздар дегім келеді. Жақсы, мынадай сауал бар екінші. Біздің елімізде екпеден бас тартатындардың көбісі өздеріңіз білесіздер, естіп жүрсіздер. Қоғамда құлақтар бұл діндегі теріс ағым өкілдері. Олар айтады жаңағы денеге егу, бөгде затты енгізу бұл харам дейді, бұл дұрыс емес дейді. Енді қазіргі таңда мынадай да статистика бар екен, дәрігерлердің арнайы консультациясынан түсіндіру жұмыстарын өткеннен кейін көптеген ата-ана қайтадан екпеге барады екен. Осы тұрғыда енді біз діни өкілдер екен, олар басқа екен, алалап балалардың денсаулығын қатерге тіге алмаймыз ғой. Ол кісілердің бетін бері қарату үшін қандай да бір жұмыстар жүргізіліп жатыр ма? Діни ағым өкілдерінің. Әрине. Мына біздің осы енді барлық біздің Қазақстанда барлық жерінде емес, енді әр жерде әртүрлі. Осы діни ағымдардың әсер етуі халықтың арасында жаңағыдай ақпараттар таратуы әртүрлі. Бірақ сол таратылған жерлерде мына облыстық денсаулық сақтау басқармалары бар, мына қоғамдық денсаулық сақтау департаменттері дейміз, солардың өкілдерінен мына педиатрлар бар, учаскелік, солардың көмегімен ата-аналармен жұмыс міндетті түрде және регулярный дейміз ғой, күнделікті жұмыс тәртібіне енгізіліп отыр. Оның нәтижесін де көріп жатырмыз қазір. Көптеген жаңа өзің айтып отырғандай, көптеген ата-аналар өзі түсініп баланың денсаулығы, ол балаға керек бірінші үшін. Оған сіздің баланың денсаулығына, болашағына сіз жауапсыз. Мына ата-ананың жағымен жақсы жауын өсіп отыр, ол балаға өмірге әкелгеннен кейін оны жақсы қалыпты қоғамда өмір сүруіне жауапсыз. Мысалы болды, қараңыз, сіз балаңызды екпеден бас тарттыңыз. Мысалы, ол бала ертең қоғамдық орын балабақшаға бару керек. Жалпы балалар оқитын мектепке бару керек. Ол мына шетелге шығып жер көру керек. Ал әр елдің әр заңы бар. Мысалы дүниежүзілік медициналық санитарлық заңдылықтар бар. Кейбір елдер мысалы екпеңіз түгел болмаса сізді еліне де кіргізбейді. Ондай бар. А мысалға мектепте жаңағыда эпидемия болған уақытта ол сен класыңа балаңның қатысты ма, қатысты емес оған қарамайды. Сенің балаңда екпе жоқ па, ол эпидемияның заңы бойынша мектептен қоспайды, сыртқа. Бұл сабақ жібереді деген сөз. Сол сияқты мына балабақшада. Сосын ол бала ертең мектеп бітіріп жұмыс істеген деді. Ол мысалға бала ертең как раз жұқпалы аурулармен жұмыс істейтін медицинаны қалауы мүмкін. Немесе ветеринарлық дәрігер болуы мүмкін. Немесе жаңағы орманшы болуы мүмкін. Оларда білесіздер, клещевый энцефалит сияқты не сияқты табиғи тамағында оралыста жүрген ауру түрлері бар. А оларға арнайы екпесіз кім жұмысқа береді? Балаңның кім айтты саған дәрігер болмайтынына? Балаңның кім айтты саған мал дәрігер болмайтынына? Мен жақсы, мына сауалға келейінші. Онда сіз жаңа біз айтып өттік, иә, әріптесімізбен. Біздің елімізде жаңа екпе алмаймын десе арнайы арыз жазып екпеден бас тартуға болады. Енді жақсы, сол бала мектепке барды, ол бір инфекция жұқтырды,
өз қорған бағандықтан. Демек, айналасындағы балалар да соңын әсерден жұқтырып ауру болады, ол жауапсыздық. Мүмкін онда барлығын міндеттеу керек шығар. Өйткені мысалы, бір атананың баласы неге екпе алмаған өзге атананың баласы үшін зардап шегіп ауру керек. Мен айтып отқам сол, біз жеке арнайы ағаш үйде отқан жоқпыз есізде. Біз мына қоғамда отқаннан кейін, қоғаммен араласқаннан кейін, сіз тек қана өзіңіздің денсаулығыңыз, сіз айналаңыздағы адамның денсаулықтары үшін жауапкершілікті көтеруіңіз керек. Біздің біз жүргізіп отқан жаңа түсіндірмеміздің де біреуі осы. Екіншіден жаңағы айтқандай басқа елдерде, кейбір елдерде де бар. Вот, жауап тұрды мектепке кіргізбеу туралы, бірақ бізде ондай заң жоқ, әрине конституциялық әркімнің құқы қорғанған. Жалпы білім алуға, мектепке алуға, қоғамда жұмыс істеуге әрқайсының. Осы ведомство басшысы Елжан Біртанов мырзаның бір сұхбатында оқыған болатын 45% екен жаңағы діни көзқарасы бойынша екпеден бас тартқандар. Иә, бірақ дәстүрлі дін өкілдерімен сөйлесетін болсаңыз, кәдімгі өзіміздің имамдармен, ол кісілердің ешқандай қарсылығы жоқ. Ешқандай қарсылығы жоқ. Ол кісілер айтады, бұл мүмкін теріс ағымдағы діни көзқарастағы азаматтардың екпеден бас тартуы мүмкін, бірақ дәстүрлі дін ұстанған азаматтар екпеден ешқандай бас тартпайды дейді. Бір теологтың айтқаны бар, Ерсін Әміре деген кісінің мысалы, үш түрлі адам қоғамды бұзады дейді. Ол біріншісі ол шала дәрігер, екіншісі шала ұстаз, үшінші шала молда дейді мысалы. Біз осыны ескере жүрсек дейміз, иә, өйткені. Әрине, біздерде осы жаңа социальный сеть дейміз ғой, осында да осы мәселелерді жазып атқанының өрсеңді, өзің зерттеп көрсеңізді, бір ішінде бір маманның жазып атқандары өте аз. Жаңа айтып отқан жаңа молдалар менде. Біздің енді бас имамымыздан бастап, облыстық имамдардың да осы жұмыста біздің дәрігерлермен бірге жүріп жүргізіп жүр осы жұмыста. Бірге жүріп? Иә. Өйткені қоғам үшін мына біздің мемлекет үшін жетіспей жатыр дейсіз. Информацияны жеткізе алмай жатыр. Вот шала молдалар құртып жатқан біз, сіз айтқан. Енді жақсы, енді жеткізе алмай жатса енді бізді миллиондаған көрермен көріп отыр. Қолдан келгенше жеткізе кетейік. Қолдан келгенше біз ойлаймыз. Себепкер болайық. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы ғұламалар кеңесінің хатшысы Ершат Оңғаров мырзамен сұхбаттастық. Осы әзіре діншілдердің жаңағы теріс діни ағым өкілдерінің осы екпеден бас тартатыны туралы әңгіме айтылғанда ол кісі мынадай дәлел айтты. Енді бізді көріп отқан көрермен болса құлақтарыңыз алтын сырға, бәріміз мұсылманбыз ғой. Енді былай деді, бұл тағдырдан қашу дегенді білдірмейді дейді. Пайғамбардың бір хадисінде айтады, сіздер жұқпалы аурудан арыстаннан қашқандай қашыңдар деп, тағдырда жазылса мен ауырамын деп жұқпалы ауруға өзің барып өзіңді ұрындыру дұрыс емес, яки жұқпалы аурудан арыстаннан қашқандай қашыңдар деп айтты пайғамбарымыз дейді. Сондықтан бізді көріп отқан жаңа дінге бет бұрған азаматтар болса, өзгелер болса, осы сөзге құлақ ассаңыздар деймін. Енді бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, құлақ түрейік. Телефон қоңырауын қоссақ студияға. Сәлематсыз ба? Алло, саламатсыз ба? Тыңдап тұрмыз, айта беріңіз. Барлықтарыңызға саламатсыз ба? Мен сұрайын деп едім, менде үш баланың анасымын. Бірінші балам 6 жаста, екінші балам 2 жаста. Осы жақында больницаға апарып, 6 жастағы балаға прививка алуға барғанбыз. Сол кезде туғандағы ПСЖ орнына бірінші баламда, екінші баламда болмай шықты. Бұл қорқынышты ма, или ол басқа бір нәрсені білдіре ма? Және үшінші баламда да жоқ, бірақ оны бір жасқа дейін бақылаймыз деп айтты. Рахмет, рахмет. ПСЖ роддомды алғаннан кейін оны участковый педиатрлар динамикасын дейді, өзінің белгілі уақыттарында белгілі қарап отыру керек. Бір айында, үш айында, алты айында, сосын бір жасында рубчигін қанша миллиметр өсті ма, дамыды ма, дамады ма, или жоқ па, соны қарау керек. Если жоқ жағдайда, мына кісі жоқ болатын болса, онда біз фтизиатрға жібереміз консультацияға. Жоқ деп. Ол кісі уже шешеді, қайтадан прививка жасауымыз керек па, ПЦШ қайтадан, или жасамауымыз керек па. Если жоқ болған жағдайда, біз көбінде қайтадан жасаймыз әр уақытта. Қайтадан жасаймыз. Қайтадан ПЦШ жасаймыз, да. Жақсы, рахмет. Енді біздің мына көрерменіміз бағана бағдарламаның басынан бері дайындалып отыр еді. Иә, ал айта ғой, сауалың кімге? Педиатрға сауалым. Біз деген есімің? Есімім Абылай болады. Біз деген 2016 жылы осы АДСН прививкасын 9 сыныпта салдыртқан кезде көбісінің, мысалы ата-аналар біреулерінің ата-аналар вақтыда жұмыс жасайды, соның қағазын берген кезде қолымызға, бізге мұғалімдер айтатын, бізге бәрібір әйтеуір қол қойдырту алып келің дейтін. Ата-ана білмесе де сол прививканы салдыртатын еді. Және де соған қатысты 2016 жылы Жаңаөзен қаласында 20 оқушы сол АДСН салдыртқан оқушылардың 20-сы больницаға түсіп қалды. Олардың бәрінің организмдері әлсіз болуы мүмкін емес қой деймін да. Қандай диагнозбен түсті білмейсіз ғой, иә?
сол интернет парақшасын қарап отқан кезде сол жерде жазып тұрды. Өзінің ата-аналары сұрап, барлық жағдайларға қарап отқан кезде сол АДСМ прививкасын салдыртқан 20 оқушы түскен. Жақсы, рахмет. Енді жауап беріп өтсеңіз, мінекей тағы бір дәлел дәрігерлердің сұрамайтынын. Бір жасқа дейін бала, иә, 4 рет аға столбняк соның АДСМ-ның ішіне кіреді. 4 жасқа, бір жасқа дейін ол 4 рет алды. Одан кейінгі жаңағы 5 жасында алады, одан кейін жаңағы 10 жыл сайын АДСМ алады. Арман қарай 16 жастан бастап 10 жыл сайын алу керек. Только столбняк қана ол. Столбняк қалында реакция беруге тиісті емес. Енді бұл жерде мәселе екінші болып тұр ғой. Рұқсат сұрамайтын да болып тұр дәрігерлердің. Рұқсат сұрауға тиісті. Тиісті, баланы қарауға тиісті, дені сау болса, тоғанын бірақ прививкадан, столбняк қана. Одан басқа ештеңе жоқ, ол столбнякты бұрын да алды ол. Мен енді осы тұста сен сұрай кеткім келіп отыр, жаңа біз айтып жатырмыз ғой. Педиатр ханым да айтып отыр, менің әріптестерімнің мойнында үлкен жүк тұр, иә? Олардың қарайтын баланың саны көп деп. Сол себепті де көп педиатрлар, мысалы, жаңағыдай нәрселерге қарамай жатады, қателік жіберіп жатады деген сияқты. Тіпті қазір, нау, жас балалар мен үлкен кісілер бірге қарайтын да кез болды, иә? Осы мәселе сіздерде министрлік тарапынан қандай да бір шешім таба ма, табуға тырысып жатырсыздар ма, мысалы, педиатрлардың санын көбейтуге байланысты мәселен. Немесе қайта оқыту керек шығар жаңағыдай, осындай жағдайға тап қылған педиатрларды. Мәселе. Бұларда енді как мама не семін дейміз, ол адами қателіктер жіберіліп жатқан. Ол дәрігерде адам баласы. Жаңа айтқан, бірақ сіз айтып отырсаң дұрыс айтасыз. Біздің енді мына поликлиникалардың орналасуына байланысты қалада сен енді қазір білесіз, соңғы кезде урбанизация дейміз, мына қаланың саны өте күрт ауысты. Ауылдың жаппай қалаға көшу басталды. Ол және сосын мына балалардың есепке тұруы дейді ғой. Есепке тұруында да қоп қателіктер кетіп жатады. Соның есебінен мына екпенің календарлық жүруі бұзылып жатады. Көбінесе кесесі бұзылады. Кесесі бұзылады соның себебінен. Сосын мына нагрузка әр дәрігерге берілетін жаңағы бізде норма бар, иә, мысалға. Сол соның да сәйкестендірілмеуі мынасаға ол осы министрліктің тарапынан шешімін тауып жатыр. Ол жаңа педиатрлардың мамандығын қайта әкеліп, қайта оқыту да қазір жолға қойылды, иә. Жалпы общий медициналық факультетте оқылады 5 жыл, содан кейін өзінің әрінің мамандығына байланысты педиатрлар керегінше, иә, жалпы медицина болып өздері мамандығын қосымша алып, оның керекті санын ол жолға қойылады. Мынау кестенің бұзылуы, немесе адамдарға бір дұрыс түсіндірме жұмыстары жүргізбей, ол бір тек қана бір адами қателік, дәрігерлік емес. Ол жаңа нагрузканың көптігі де әсер етеді. Адамдардың дәрігерге деген мәдениеттік қарым қатынасы да әсер етеді. Мына адам санының және нормативтің өте көптігі де өте қатер етеді. Сіз ойлаңыз, бір адамның орнына ол бір күніге 8 адамның орнына 16 адамға дейін қабылдайды. Міне педиатр. Енді мына бір сауалды жаңа айта кетсеңіз, бұған дейін біздің елімізде білесіз, педиатрлар тек балаларды қарады, одан кейін үлкендерін балаларды қосып қойды. Бұл қоғамда үлкен шу болды. Одан кейін Бақытжан Сантай мырзаның тікелей тапсырмасымен қайтадан тек балаларды қарайтын болды педиатрлар. Енді қазір солай болып отыр. Бірақ енді қауесет шығып жатыр. Болашақта қайтадан үлкен мен баланы бірге қарайды екен бұларды. Ол мына білесіз, ол мына біз деген енді қазақ мемлекетті бір өз алдына дамытып атқан мемлекет емес. Біз де мына дүниежүзінің даму сатысына қараймыз. Ондағы медицинаның дамын. Қарасаңыз, алдыңғы дамыған елдердің бәрінде де мына семьялық дәрігерлер деген бар. Отбасылық, иә? Отбасылық. Отбасылықтар дейді. Ол сіздің үйдің педиатры да, ол сіздің үйдің хирургі да, енді хирург болмағанмен жаңағы басқа терапевт есебінде де жауап бере алады. Неге? Ол өйткені семьялық дәрігерлер болғанда сіздің отбасыңыз, ата аналар туралы бүкіл көзқарасты біледі. Одан туған балалардың кішкентайынан бастап мысалы өсуіне дейінгі бәрі өз алдын көз алдында. Ол сіздің неге, қандай ауруға, шалдығуға сіздің организмнің осал тұстарын немесе уақытша айтқанша екпелерінің алынуын, қандай дәріге ауруға шалдығуға сен мүмкіндіктерін бәрін білер. Осы артықшылықтарыңды есептеу керек оны. Жақсы, рахмет көп. Енді мен сөз соңында Анардан сұрай кеткім келіп тұр. Енді Анар, бүгін студиямызда естідіңіз ғой, болған талқылаудан кейін мына балаларыңызға қажетті екпелерді алдырасыз ба болашақта, әлде өз ойыңызда қалдыңыз ба? Жоқ, алдырмайтын сияқтымын. Алдырмайсыз, иә? Жақсы. Енді бұл ата-ананың қалауы шығар, ата-ананың таңдауы дейміз. Мүмкіндігінше осы бүгін біздің студиямызға келіп, өзінің оқиғасымен бөліскен Анарға көп-көп рахмет айтып, сыйлығымызды табыс етсек дейміз. Анархан,
Сіз сауық бетуіңізге тілекшіміз, барлығымыз көрермен бар көп тілегі қабыл болады ғой барын. Және бөбектеріңіздің мүмкіндік болса енді екпе алғанын қалаймыз, олар ауырмаса екен деймін. Және сіздей қайсар анасынан үлгі алып, тек қана жақсылыққа жете берсін тілекпен. Мінекей осымыз сессияпат сізге табыс етеміз. Және тура сондай сессияпат біздің студиямызға келген оптимист анамызға, иә? Және біздің студиямызда көтерілген барлық мәселеге жалғыз өзі барлық әртістердің атынан жауап беріп отырған сізге, үйіңізге барып, нағыз ағылшын шайын ішіп, кішкене ашуыңыз басыңыз. Мен айта алмай қалдым. Айтыңыз. Айтып жіберіңіз. Мен айтайын дегенім, прививка алған балалар, иә, инфекционды аурумен ауыратын болса, ол жеңіл түрде ауырады. Иә. Егер прививка алмаған жағдайда болатын болса, қай инфекция болсын, ол өте ауыр түрінде, ол жалпы түрінде оны сақтап қалу ондай баланы өте қиынға түседі. Оны сақтап қалу ол баланы еркін бірін адамдардың қолынан келмейді қалады. Ол баланың организмі ғана оған жауап береді. Үлкен рахмет сізге. Құрметті көрермен, бүгін расында да көптің көкейінде жүрген сауалға барынша жауап беруге тырыстық. Енді біразыңыздың сауалдарыңызға жауап бердік дегенді үміттеміз. Расында мамандарға сіздерге үлкен рахмет. Енді емденген жері ендала, егасы жері күншілік болған құрметті қазақ елі. Ертең сағат 14:25-те тікелей эфирде қайта жолыққанша аман сау болыңыздар. Ауырмайтын, ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол іздейік ағайын. Бастысы шаңырақтарыңыздан шаттық кетпесін.